Экспо қонақтары еліміздің тарихымен, салт-дәстүрмен етене танысу үшін ел аралап жүр. Олардың бір тобы Қарағанды облысының Ұлытау ауданында өткен этнофестивальде болды. Туристер мұнда ұлттық ойындарды тамашалап, балғымыздан дәм татты. Әжелеріміз ұлттық сусынның қалай дайындалатынын көрсетсе, қолөнер шеберлері қонақтарға шеберлік сабағын өткізді. Аймақтағы тілшіміз Ардақ Асылханұлы алған әсерімен бөлісін. Жер көктеп жайлауға көшкен жұрт бие байлап қымыз аштады. Қыс бойы көріспеген ағайын қуанышпен қауышып, сабадағы сарғымыздан ауыз тиіп, сауық құрған. Қымыз мұрындық деп аталатын бұл мерекенің мән маңызын Ұлытау жұрты шетелдік қонақтарға барынша көрсетуге тырысты. Қымыздың астына жылқының сүр бірдеңелерін жақсы қасиетті бір тағамдар болады ғой, қас сияқтанған, соны салып жереді астына, сосын пісет, пісуі көп, ұстауы жақсы қымыздар. Жақсы болады. Бестығымыз дейді, дөнен қымыз дейді, қымыздың түр-түрлері көп олардың. Айран, да, напоминает чем-то Иран. Но этот пострее. Дайриус Нармонтас этнофестивальге отбасымен келіпті. Литвалық қонақ қымызды алғаш рет ішіп отыр. Ұлытау жұрты қазақи дәстүрге сай оның иығына шапан жауып, құрмет көрсетті. Жиһангез Қазақстаннан алған әсерім ұшан теңіз дейді. Қазақстанға қыдырып келгеніме өте қуанып тұрмыз. Бұл жердің көркем табиғатын тілмен айтып жеткізу мүмкін емес. Ал халқы өте қонақжай екен, керемет әсер алдық. Ал Мәскеуден келген қонақ Маргарита Некрасова экспо көрмесінен соң бірден ұлт ұясы Ұлытауға бет алған. Қазақ мәдениеті мен салт-дәстүрін дәріптейтін этнофестивальден көп нәрсеге қанық болдым дейді турист. Астанадағы көрмеде жоғары технологиямен таныссақ, бұл жерде көшпенді қазақ жұртының мәдениетін, әдет-ғұрпын жақынырақ көріп білдік. Ең бастысы еш жасандылық жоқ, барлығы шынайы. Тұрғындармен тілдестім, өзіме мол мағлұмат жинадым. Қазақстанда туризмді дамытудың мүмкіндігі мол. Бұл күні қонақтарға арналып жәрмеңкеде ұйымдастырылды. Ал он саусағынан өнер тамған шеберлеріміз туристерге шеберлік сабағын өткізді. Әсіресе ұлттық ойындар жұрттың делебесін қоздырды. Қазақтың ұмыт болып кеткен ежелгі ойындарының бірі мешкейлер сайысы. Байқау шарты бойынша әр қатысушы мына бір табақ етті жеп тауысуы тиіс. Бұның ішінде сыйлық қонаққа тартылатын қойдың барлық мүшесі бар. Ауылдың атанжілік азаматтары астау-астау ет тасап, артынан сорпашты. Жасылан елеусіз бұл сайысты алдына жан салмады. Ол бұған дейінде 10 литр қымызды бірдемдешіп, елді таң қалдырған көрінеді. Жасылан мешкей. Ал әйелдер күресі өткен ғасырдың 60-шы жылдарына дейін той думанның сәні болған деседі. Ұлытаулықтар ұмыт болған ойынды кейін қайта жаңғыртып, жер-жерде ұйымдастырып жүр. Бұл жолы Шынар Тілеубергенованың асығы алшысынан түсті. Осылайша Ұлытау қымызы деп аталатын этнофестивальде шетелдік қонақтар қазақтың қайнаған тірлігін өз көздерімен көрді. Енді олар 300-дің басы қосылған киелі жердегі қасиетті орындарды аралап көрмекші. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Әсет Асайынов, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан.